Сәлеметсіздерме оқушылар, 8-ші сынып қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Бөлім ғаршты игеру жетістіктері, грамматикалық тақырымыз синтаксис. Бүгінгі сабақтың тақырыбы Байқоңыр ғарыш айлағы. Бүгінгі сабақта сіздің менгеретініңіз. Тыңдалым мәтініндегі деректерді пайдалана отырып, сұраққа нақты жауап беру. Мәтіннің жанрлық және стильдік ерекшелігін сақтап, сұхбат жазу. Оқушылар, бүгінгі сабақта Байқоңыр ғарыш айлағы туралы мәтінді тыңдап, сол мәтін бойынша сұхбат жазамыз. Байқоңыр Қызылорда облысы Қармақшы ауданында орналасқан ғарыш айлағы. Байқоңыр әлемдегі ең ірі ғылыми ғарыш полигоны. Оның басты және көмекші нысандарының жалпы ауданы 6717 шаршы шақырым. Байқоңырдан 1961 жылы 12 сәуірде адамзат тарихында тұңғыш болып Юрий Алексеевич Гагарин Восток ғарыш кемесімен ғарышқа ұшты. 1991 жылы 2 қазанда тұңғыш қазақ ғарышкері Тоқтар Әубәкіров Союз Т-13 ғарыш кемесімен Байқоңырдан ғарышқа көтерілді. Оқушылар, бұл Байқоңыр ғарыш айлағы туралы қысқаша ғана үзінді. Оқушылар, әдеттегідей жаңа сөздермен таныс болайық. Бірінші сөз – мәлімет, белгілі бір істің барысы, жайы туралы хабар, ақпарат. Мысалы, газеттен ауа райы туралы мәлімет оқыдым. Келесі сөз – жасақталу, топтастырылу, ұйымдастырылу деген мағынаны білдіреді. Мысалы, көктемде әскери топ жасақталды. Келесі сөзіміз – ғарыш айлағы, ғарышқа ұшу аппараттарын құрастыру, дайындау, олардың ұшуын жүзеге асыруды қамтамасыз ететін кешен – аумақ. Мысалы, мен сабақта Байқоңыр ғарыш айлағы туралы көп мәлімет білдім. Келесі, шөлді аудан, суы тапшы аудан, мекен деген мағынаны білдіреді. Мысалы, шөлді ауданда жаңбыр аз жауады, күні ыстық болады. Келесі сөз, шуақты күн, бұлтсыз ашық күн деген мағынаны білдіреді. Мысалы, жазда шуақты күндер көп болады. Келесі сөз – құрылысшы. Құрылыста жұмыс істейтін адам. Құрылыс маманы. Менің ағам – құрылысшы. Оқушылар, келесі сөзіміз – нысан. Бір іс-әрекеттің орны, мекеме, үй, немесе қорғаныс мақсатындағы орын. Мысалы, қала нысандары цифрлы картаға көшірілді. Келесі сөз – мақұлдау, құштау, құптау, келісу деген мағынаны білдіреді. Жаңа жоба мақұлданды. Оқушылар, сұхбат дегеніміз не деген сұраққа жауап беретін болсақ, сұхбат – интервью, пікірталас, әңгімелесу. Сұхбатта кіммен әңгімелескеніңді, әңгіменің мақсаты неде екенін көрсету қажет. Сұхбат беруші адамның пікірі маңызды болып табылады. Оқушылар, сұхбат берудің кезеңдерімен танысайық. Бірінші, кімнен сұхбат алатыныңды анықтауың керек. Екінші, сұхбат тақырыбын нақтылап алу қажет. Үшінші, сұрақ құрастыру керек. Төртінші, сұхбат формасын таңдап алу қажет. Ауызша болады ма? Немесе жазбаша болады ма? Бесінші, сұхбат берушімен кездесу, сұхбат алу. Оқушылар, сіздерге берілетін тапсырма. Сіздердің алдарыңызда сұхбат берілген. Бұл сұхбаттың ішінде бос орындар бар. Сіздер осы бос орындарға қажетті сөздерді қоя отырып, сұхбатты аяқтайсыздар. Қажетті сөздер – мәлімет, ғарыш айлағы, нысан, шөлді аудан, жасақталу, шуақты. Оқушылар,
сіздердің жазған нұсқаларыңызбен дұрыс нұсқаны салыстырып көрейік. Сұхбатта тілші мен тарихшы арасында сұхбат жүргізілді. Мен сіздерге сұхбатты оқып берейін, сіздер қарап салыстырыңыздар. Тілші, қайырлы күн! Бүгін бізде қонақта Асан Асқарұлы, Байқоңыр тарихын зерттеп жүрген жас ғалым. Біздің арнаға қош келдіңіз. Сіз Байқоңыр ғарыш айлағы туралы қысқаша не айтар едіңіз? Тарихшы, Байқоңыр туралы қызықты мәлімет өте көп. Ғарыш айлағы Қызылорда облысында орналасқанын бәріміз білеміз. Нысанды салу үшін Арал теңізінің шөлді аудандары таңдалды. Арнайы ғарышкерлер тобы жасақталып, 1961 жылы 12 сәуірде Юрий Гагарин ғарышқа ұшты. Тілші, ал не себепті Арал теңізінің шығыс аудандары таңдалды? Тарихшы, мұнда жылына 300-ден аса күн шуақты болады, халық санының аз болуы және теміржол торабы осының барлығы шешуші рөл атқарды. Оқушылар, сіздердің нұсқаларыңызбен дұрыс болды деп ойлаймын. Ендеше, сұхбаттың кезеңдері бойынша сұхбатты талдап көрелік. Бірінші, тілші қонақты таныстырды. Екінші, қай саланың маманы екені айтылды. Үшінші, сұрақтар қойылды. Төртінші, тарихшы сұрақтарға нақты жауап берді. Оқушылар, бүгінгі сабағымызда сұхбаттың жазылу үлгісімен таныс болдық. Оқушылар, келесі сабақта білім алаңында кездескенше, сау болыңыздар!